Павлодар облысының Баянаулы ауданында 100 орындық жаңа мектептің құрылысы басталды. Ол Мырзашоқы демалыс аймағына жақын жатқан Қаражар ауылында бой көтереді. Іргетасы өткен ғасырдың ортасында қаланған 9 жылдық ауыл мектебі апатты деп танылған еді. Ал заманауи оқу ордасының құрылысына 650 миллион теңге бөлініп отыр. Екі қабатты ғимаратта сынып бөлмелерінен бөлек 200 шаршы метрлік спорт залы, асхана және шағын орталық болады. Мердігерлер құрылысы тамыздың 31-де аяқтауды көздеп отыр. Бұйыртса, қаражарлық оқушылар жаңа оқу жылын су жаңа мектепте қарсы алады. Ал облыс бойынша 3 апатты мектеп бар екен. Біреу осы Қаражар мектебі, қалған екеуі Павлодар және Железинка аудандарында орналасқан. Мамандардың айтуынша, биыл өңірде апатты мектептер толығымен жойылады. Техникалық зерттеу жұмыстарын жүргізу нәтижесінде апатты жағдай деп танылды. Бірақ біздерде бүгінгі күні жаңағы оқу орнысын бастауға өзіміздің құжаттама қағаздарымыз бар. Балаларымыз қазіргі таңда оқып жатқан бір қабатты ескі мектебімізден жаңа бір ғимаратқа екі қабатты жаңа барлық талаптарға сай, жаңа типті 22 кабинеті бар, сонда бір үлкен бір мектепке кіреді деген үлкен ойдамыз.